Алланың елшісі Мұхаммед пайғамбардың бір тал сақалы Ақмола облысының Атбасар ауданынан табылды. Осы бір құнды жәдігерді 85 жастағы Фатима әже 5 уақыт намазын қаза қылмай, ылғи жанарына басып аман есен сақтап келген. Қазақстанда тұңғыш рет табылып отырған мүбәрәк сақалды көру үшін Атбасар қаласындағы мешітке жиналған жамағаттың қарасы көп болды. Ерболат Төлегенұлы жалғасын. Тарихта Осман империясының султаны ислам діні қабылдаған елдердің басшыларына осындай тәбәрәктарды тарту ретінде ұсыныпты. Фатима әжемізге бұйырмай тұрып, бұл сақал тақуа саналған 10 адамның қолынан өткен екен. Әрқайсының құжатқа қойған мөрлері де бар. Ең соңғысы Мәуліт мектебінен барып, жаңағы біздің Фатима апамыздың атасы жаңағы Бөкей Қажы Сандыбайұлына берді атасы. Одан кейін ол кісі өзінің әкесі, апамыздың әкесі ұлы Әбдібекке береді. Осы күнге дейін жеткен пайғамбар сақалын 85 жасар Фатима әжеміз мүфтиятқа тапсыруды жөн көріпті. Ал дін басшылары ұйымдастырып, қарт анаға қаладан екі бөлмелі пәтер сыйлады. Неше түрлі қауіп қатерден сақтасын Алла Тағала. Амин. Еліміз тыныштық болып, жақсылық қана болсын, біріншілік болсын Алла. Пайғамбардың сақалы Қазақстанда алғаш рет табылып отыр. Сондықтан бұл жәдігердің жаһандағы салмағы ерекше. Ерболат Төлегенұлы, Азамат Амантайұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысы.